Жалтарым жалғасақ, санаулы күндерден кейін жаңа серпіліс талаптары анықталған жаңа оқу жылы басталады. Әрбір істің өз іргетасы бар дегенде, әр жаңа оқу жылының өз жоспар жобасы болуы тиіс. Осыған орай жыл сайын дәстүрге айналған ұстаздардың тамыз кеңесі Түлкібас ауданында өтті. Тамыры терең, тағылымы мол, айтары айқын, мақсаты тың тақырыптарды талқыға салатын жауапты жиынға Түлкібас ауданының білім саласының қызметкерлері жиылды. Мәдениет үйінде өткен білім беру саласы мамандарының бас қосуы педагогтар үшін жаңа оқу жылының басталуына тың серпіліс беретін дәстүрлі кездесу екені белгілі. Ең алдымен ұстаздар көрмені аралап оқушылардың еңбектерін бағалады. Ұстаздар қауымының басын қосып, адами капиталды дамытудың көзі ретінде қазақстандық білім беру көзін жаңарту тақырыбында кеңесте Түлкібас аудандық білім бөлімінің басшысы Ержан Істайұлы білім саласындағы жоспарларымен бөлісті. Ұстазы жақсының, ұстамы жақсы деген халқымыз. Сондықтан болашаққа жол сілтейтін мұғалімнің еңбегін лайықты бағалау өте маңызды міндет. Сіздер еліміздің болашағы үшін еңбек етіп келесіздер. Ұлағатты ұрпақ тәрбиелеу аса жауапты әрі күрделі міндет. Сондықтан білімі терең, ойы озық ұрпақты тәрбиелейтін мұғалімдер қауымына зор жауапкершілік күтеміз. Сіздердің бүгінгі шәкірттеріңіз Қазақстанның жарқын болашағы. Білім беру саласында елеулі өзгерістер енгізіп жатқан қазіргі кезеңде мектепке дейінгі ұйымдардың ісін жаңа сапалық деңгейге көтеру бүгінгі күннің көкейкесті мәселесі болып табылады. Осы өзгерістер білім саласының алғашқы сатысы болып саналатын. Мектепке дейінгі ұйымдарда болашақ ұрпақтың дүниетанымын дамытуға сәбилік шақтан бастап толық жағдай жасауды, тәрбиелеу мен білім беруге аса жауапты қарауды басты міндет етіп қойып отырмын. Бүгін таңда аудандағы 75 мектепке ұйымдарда 6470 бала тәрбиеленуде. Мемлекет бағдарламасына сәйкес ауданымызда 3-6 жастағы балалар мектепке дейінгі тәрбиемен оқытуға қамту 100% құрап отыр. 2019 жылдың 1-ші қыркүйегінен бастап балаларды ерте жастан бастап дамыту бағдарламасы енгізіледі. Алдағы уақытта 2 жастан 5 жасқа дейінгі балаларды мектепке дейінгі оқумен және тәрбиемен қамтуды арттыру бойынша жұмыстар жүргізуді қажет етеді. Қазіргі таңда ауданда 2 жастағы 340 бала мектепке дейінгі ұйымдардың кезегінде тұр. Ерекше білім беру қажеттіліктері бар балалар мектепке дейінгі тәрбиемен және оқытумен қамтуды ұлғайту мақсатында білім беру процесін ұйымдастыру үшін жағдай жасау бойынша жұмыстар жалғасын табатын болады. Балаларды мекемелерге автоматтандыру. Балаларды мектепке дейінгі білім беру ұйымдарына және бірінші сыныпқа қабылдау кезінде тең құқықты, ашықтықты қамтамасыз ету мақсатында электрондық үкімет порталы арқылы мемлекеттік қызметтер мен балабақшаға кезекке қою және жолдама беру үшін балабақша сынайшын кезет және жалпы білім беретін мектептерде мектеп сынайшын кезет порталы арқылы автоматтандырылған. Кадрлық сапалық құрамы жақсартуда тәрбиешілер біліктілігін арттырудың бірыңғай жаңартылған бағдарламасы негізінде биылғы жылы 36 тәрбиеші арнайы курстардан өткізілді. Алдағы уақытта тәрбиешілердің біліктілігін арттыру жалғасады. Тәрбиешілердің еңбекақысын көтеру үкіметтің қолдауымен жүзеге асырылып келеді. Жалпы алдағы уақытта жалақының өсуі жаңа аттестаттау жүйесіне көшу арқылы жүзеге асырылатын болады. Барлық маңызды мәселелер бойынша түсіндіру жұмыстары әрі қарай жалғасады. Сіздерді жаңа оқу жылында еңбектеріңізді жоғарғы жетістіктер, дендеріңізге саулық, отбасыларыңызды бақ береке және шығармашылық табыстар тілеймін. Жиында шалақыны арттыру, педагогикалық шеберлік үшін қосымша ақы, жүктемені қысқарту және демалыс кезеңінің мәселелері де қарастырылды. Сондай ақ тамыз кеңесі барысында бір топ ұстаздар қауымы жарыс сөзге шығып өз ойларымен бөлісті. Халқымыздың дана батыры Бауыржан Момышұлы ұстаз жайында: ұстаздық ұлылық емес, ұлы қызмет. Себебі ұстаздар ұрпақты өсіреді, тәрбиелейді. Болашақтың басшысында, батырында ұрпақ өсіреді. Өмірге ұрпақ сыйлаған ананы қалай ардақтасақ, ұстаздарды да солай ардақтауға, мәртебесін түсірмеуге міндеттіміз деген екен. Өз заманында осылай үндеу тастаған ұлының сөзі бүгінгі күні жалғасын тапқандай. Елімізде ұстаздар мәртебесін көтеруге байланысты түрлі іс-шаралар атқарылуда. Ұстаздарға жан-жақтан қолдау көрсетілуде. Соған қарай ұстаздарға қойылатын қоғамның талабы да артуда. Сондықтан сөз орайы келгенде аға буын ұстаз өкілдерінің атынан залда отырған жас ұстаздарға, жалпы еліміздегі жас ұстаздарға аз ғана ұсыныс тілек айтқым келеді.
қымбатты жас ұстаз. Әрқайсыңыз өздеріңізге жақсы ұстаз болу үшін не істеу керек деген сұрақты қойғанда, қоғамның алдарыңызға қойып отырған мына міндеттерін естеріңізден шығармағандарыңыз абзал. Біріншіден, жас ұстаз әр уақытта өз біліміңізді толықтырып, шығармашылығыңызды арттырып отыруға міндеттісіз. Екіншіден, қазіргі оқытудың мазмұны да, сипаты да соған орай әдіс тәсілдері де күрделене түсуде. 21-ші ғасырға сай өзгеше қабілет қасиеті бар ұрпақтар өсіп келе жатыр. Сол ұрпақтың өресін кеңейту үшін сабақ беру шеберлігіңізді шыңдаумен бірге өзіңіздің педагогикалық, психологиялық өресіңізді өсіріп отыруға міндеттісіз. Күн тәртібіндегі мәселелер толық қаралып, жаңа оқу жылының міндеттері мен ұсыныстары қабылданды. Шара барысында тәрбие және білім беру жолында өлшеусіз еңбек етіп жүрген ұстаздар қауымы марапатталды. Оқушыларды білім нәрімен сусындатқан 40 ұстаз Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің құрмет грамотасы мен алғыс хаттарын иеленді. Ыбырай Алтынсарин төсбелгісін алған Мұхтар Шаханов атындағы жалпы орта мектебінің мұғалімі Сұлу Жібек Оңалбекқызы өз қуанышын жеткізіп, әріптес серінде жаңа оқу жылымен құттықтады. Дәріс беріп келатқаныма 33 жыл болды. Енді бүгін осы Ыбыра Алтынсарин марапатына, медаліне ұсынғаныма мен өзімді өте қуаныштымын деп санаймын. Саналы ғұмырымызды ұрпақ тәрбиесіне арнап, бүгінгі таңға дейін өте көп деген жақсы жетістіктерге жеттік. Сол жетістіктеріміз үшін бүгін марапатталғаным мен өзімді өте қуаныштымын санаймын. Жалпы менің қазіргі кездегі жас ұстаздарға да айтарым. Осы біздер сияқты заман талабына сай жаңартылған білімді ары қарай жетілдіре түсіп, өзіміздің Қазақстанның ең керемет жаңағы биік шыңдардан көрінетін азаматтар мен азаматшаларын тәрбиелеуге өздерінің өте көп үлесін қосады деген ойдамын. Біздің Қазақстанымыз тек қана Қазақстанда ғана емес, дүниежүзілік деңгейдегі білім деңгейінен жоғарыдан көрінетін оқушылар тәрбиелейміз деп ойлаймын. Және ол шығып та жатыр. Біз сол үшін қуанамыз, мақтанамыз. Ал енді алдағы уақытта да өзіміздің ұстаздар қауымына тілерім, алдағы уақытта шығармашылық табыс тілеймін жұмыстарына. Оқушылары биік-биік шыңдардан көрінсін, олимпиадалардан, жалпы көптеген жарыстардан биік-биік орындарды алады деген ойдамын. Енді жалпы мұғалімдер қауымына осы оқу жылы табысты жыл болсын деп тілек айтамын. Жалпы педагогтардың әлеуметтік мәртебесін арттыру үшін педагог мәртебесі туралы Қазақстан Республикасының заңынан туындайтын барлық шаралар мен ынталандырулар алдағы уақытта іске асырылатын болады. Ақнұр Нұршан қызы, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.